Ертенің бере керегінде бізге сәл жақындау, бірақ біраз алыстау кезде бір қызықты оқиға болыпты. Биік таудың етегінде өзен жағасында бір үй болыпты. Ол үйде Айдос және Айдана атты әпкелі інілі балалар тұрады екен. Балалар өте ақылды, мейірімді, жақсы балалар. Олар үнемі өзен жағасының, тау баурайының тазалығын қарап, жан-жануарларға қамқор болып жүрген. Сөйтіп жүріп балалар әртүрлі шытырман оқиғаларды бастан кешеді. Сонда да алып таудың қойнауында олар білмейтін нәрселер көп болатын еді. Ал осы тауда ешкім білмейтін үңгір бар екен. Үңгірде Мыстан кемпір тұрады екен. Мыстан өте кәрі, шаршаған. Өз тамағын өзі тауып, оны пісіріп жейтін күші қалмаған екен. Сол себепті бір мысық асырап, тамағын таптырып отырыпты. Айдос, бәліштің барлығын жеп қойғаның не? Маған қалдырмадың ба? Жоқ, мен тауысқан жоқпын. Екеуін ғана жедім. Осы біздің аулаға біреу кіріп тамағымызды жейтін сияқты. Мен елеспін. Тамақ жеп жүрген менмін. Няу, мен мысықпын. Бұл мен тәттілерді жеп жүрген. Сөйтіп, мысық күндегіше Айдос пен Айдананың үйін торуылдап, дастарханда тұрған бәлішті ұрлап кетеді. Күн ара осылайша ауладан бірде ет, бірде нан жоғалатынын байқады. Айдана, күнде біздің тамағымызды біреу ұрлап жүрген сияқты. Аңду керек, я? Я, Айдос, ұстап алып сазайын берейік. Сөйтіп екеуі із кесуші ойынын ойнайды. Үйдің айналасын, өзен жағасын шолып шығады. Сөйтсе, өзен жағасы шашылған, қоқыстар мен тамақ қалдықтары толып қалыпты. Өздерінің бәліш салған ыдыстарын да тауып алды. Мәссаған, бұл жерде кім шашқан? Табиғатты ластап тастапты. Лас өзеннен су ішкен жан-жануарлар ауырып қалады ғой. Бұл бүлікшіні қалайда ұстау керек. Я, өзі ұры, өзі бүлдіруші екен. Ей, сары, не әкелдің? Нан әкелдім. Тек нан ба? Бәліш, ет дегендер жоқ па? Мяу, табылғанын әкелемін, Мыстан кемпір. Келесіде ет әкел, түсіндің ба? Мыстан кемпір. Не болды, сары? Айта бер. Осы сен неге сыпырғыңнан түспесің? Шаршамайсың ба? Кейтығыма тиіп, таяғымды жегім келіп отыр ау сенің. Яу, неге? Қайғылы оқиға есіме түссе, қаным басыма шығады. Яу, айт енді. Айтпаймын. Шық, одан да маған тамақ тауып әкел. Яу, құс әкелсем жемейсің. Оны кім пісіреді? Қазан көтерер күшім жоқ. Сенің кесіріңнен ұры болдым. Сен үшін адамдардан тамағылауыма тура келеді. Мыстан кемпір дей ме? Я, қаштық. Бір жолы табу керек. Келесі жолы мысықты қалайда ұстап алу керек. Я, сосын Мыстаннан құтылудың жолын табу керек. Сөйтіп, екеуі тағы да мысықтың келуін аңдып отырады. Мысық әдеттегідей аяғының ұшымен жүріп келіп, дастарханнан тамақты ала бергенде, екеуі екі жағынан шап беріп ұстап алады. Тоқта, сен кімсің? Кімнің мысығысың? Мен Мыстанның мысығымын. Атың кім? Сары.
Неге біздің үйден тамақ ұрлап жүрсің? Ұрлық жасағаның аздай табиғатты ластағансың да. Табиғат біздің сыңарымыз. Біз табиғатты аялауымыз керек. Мұстанның тамақ тауып жейтін халі жоқ, қартайған. Мен сол үшін адамдардан тамақ ұрлаймын. Ал сен болмасаң қайтеді? Білмеймін. Кешірім сұраймын, енді қайталамаймын. Нені қайталамайсың? Табиғатты ластауды, ал ұрлықты ше? Мұстан мені өлтіреді ғой тамақ таппасам. Мұстан болмаса ұрлық пен бұзықтықты қоясың ба? Я, қоямын. Мұстан қай кезде қанша сағат ұйықтайды? Мұстан тек көп ет жеген кезде ғана ұзақ ұйықтайды. Онда жұмсақ етпен ұйықтатып, үңгірдің есігін ашылмастай етіп бекітіп тастау керек. Онда солай жасайық. Солайша үшеуі ақылдасып мыстаннан құтылмақшы болады. Келесі күніне жұмсақ етіп көп ет пісіріп қояды. Мысық та келеді. Үшеуі етті үңгірге апарады. Сары, ендігі шаруа сенікі. Етті жеп ұйқыға кеткен бойда шық. Біз сені анау шетте күтеміз. Іске сәт. Жарайды. Ей, Сары, не әкелдің? Ет. Ай, көптен бері ет жемеп едім. Жақсы болды ғой. Ас болсын. Сөйтіп, көп етке есі кеткен мыстан барлығын бірден тауысып жеп қойып, қалың ұйқыға кетеді. Ал балалар мен Сары үңгірдің аузын ашылмастай етіп бекітіп тастайды. Сөйтіп, үшеуі үйлеріне кетеді. Табиғатты біз аялауымыз керек. Табиғат біздің анамыз. Яу, табиғат біздің сыңарымыз. Табиғат біздің досымыз. Табиғатты аялауымыз